Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Анкараға жұмыс сапарымен барды. Бүгін мұнда Түркі мемлекеттері ұйымының кезектен тыс саммиті өтеді. Мемлекет басшысы осы жиынға қатысады деп жоспарланған. Бауырлас елдердің басшылары түрлі апаттар мен төтенше жағдайлар кезінде қалай әрекет ету керек, бір-біріне қол ұшын беріп, гуманитарлық көмек жеткізу секілді мәселелерді талқылайды. Сондай-ақ табиғи апаттарға қарсы бірлесіп күресу жайы пысықталмақ. Бұдан бөлек мемлекет басшысы Түркия президентімен кездесу өткізеді деп жоспарланып отыр. Былтыр 16 наурызда президент Қасым-Жомарт Тоқаев елімізді саяси жаңғыртудың ауқымды бағдарламасын ұсынды. Содан бергі бір жылға жетпейтін уақытта бұрын соңды Қазақстанда болмаған кең көлемді өзгеріс жасалды. Бұл туралы мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин Телеграм каналында жазды. Ең бастысы президенттің бастамасымен іске асқан саяси реформалар ұлттық құндылықтарымызды жаңғырту үдерісіне тың серпін берді. Сондай-ақ азаматтардың белсенділігін арттыруға және олардың елімізді жан-жақты дамыту ісіне атсалысуына жол ашты. Ел экономикасының драйвері Атырау өңірінде алдағы 5 жылда ондаған инвестициялық жоба жүзеге асады. Мұнай-газ саласына тың серпін беретін ірі бастамалар қазірден қолға алынды. Президент халыққа жолдауында өнеркәсіп саласына тың серпін беру қажеттігін айтқан болатын. Осы бағыттағы атқарылған шаруаларды Атыраудағы әріптесім Жандос Темірғали жеткізсін. Жандос, эфирдесіз. Президент өз жолдауында дағдарысты еңсеруге арналған барлық резервтер мен амал тәсілдердің барын ескертті. Оның дәлелі теңіз мұнай кенішіндегі бұрын өңдеусіз жатқан пропан газын өңдейтін полипропилен кешені. Президенттің өзі жұмысын бастап берген бірегей зауыт әлемдегі 5 ірі кешеннің қатарына кіреді. Жылына 500 мың тонна полипропилен өңдеуге қауқарлы. Биыл өңірде сауда саласында да жаңалық көп. Ауқымды 13 жоба жүзеге асады. Инвестиция көлемі 23 миллиард теңгені құрап отыр. Қазір менің жанымда ғалым Лесқали Базарғалиұлы тұр. Лесқали мырза, осы өңірге инвесторлардың көптеп шоғырлануы бізге не береді? Дәл қазір жергілікті халық өңірімізге келіп түсіп отырған шетелдік инвестицияны біліп те сезініп те отырмыз. Негізгі инвестицияның бағыты бұл өлкеміздегі мұнай және мұнай химия кешендері. Қазіргі кезеңде президентіміздің қойып отырған негізгі тапсырмасы бұл инвестицияны біздің басқа да салаларға қарай бұру, әсіресе отандық ғылымды дамытуға. Шетелдің озық техникасы мен технологиясын өлкемізге алып келіп, соны өңіріміздің халқының игілігіне жарату. Бұл бағытта тек айтар едім, тек қана бұл экономика, экология саласынан бөлек өлкеміздегі тарихи, мәдени мұраларымызды әлемдік деңгейге таныту, әлемдік деңгейде көріну. Бұл бағытта біздерде бөлініп атқан отандық қаржы бар, бірақ дегенмен де шетелдік инвестициясы, шетелдік қаржылар құйылатын болса, бұл біздің өлкеміздегі ең алдыңғы қатарға қосылатыны анық. Рахмет. Дамудың даңғыл жолынан ауылдар да шет қалмауы тиіс. Биыл өңірдегі 13 ауыл қайта түлейді. Президент ата кәсіпті жандандырып, агроөнеркәсіптегі қордаланған проблемаларды түбегейлі шешуді тапсырды. Әрі әлеуметтік саладағы проблемаларды түбегейлі шешуді де бас назарға қойды. Ол үшін өңірде 223 миллиард теңге қаралып отыр, 41 жоба жасақталады. Нәтижесінде жаңа 40 мың жұмыс орны ашылады деп көзделген. Әріптестер, рахмет, Жандос. Президенттің бір жыл бұрынғы халыққа арналған жолдауында әкімшілік аумақтық құрылымды жетілдіру туралы айтылған. Мемлекет басшысының жарлығымен елімізде жаңа 3 облыс құрылды. Шығыс Қазақстаннан еншісін алып шыққан Абай облысының орталығы Семей қаласы болды. Алматы өңірі де екіге бөлініп Жетісу облысы құрылды. Жаңа облыстың орталығы Талдықорған, ал Алматы аймағының әкімшілігі Қонаев қаласына көшірілді. Жер аумағы бойынша еліміздің ең үлкен облысы болған Қарағанды облысы да екіге бөлінді. Жаңадан Ұлытау өңірі құрылды. Құжат 8 маусымнан бастап күшіне енген. Батыс Қазақстан облысында тағы бір аудан Қазталов ауданында төтенше жағдай жарияланды. Орал қаласы мен барлығы 5 ауданда қауіп сейілген жоқ. Қазір трансшекаралық қар өзенге Ресейдің Приузенск су қоймасынан секундына 260 текше метр су келіп жатыр. Өзен деңгейі қауіпті межеге жақындады. Егер арнасынан асса, Жалпақтал, қар өзен аудандарын су басу қаупі бар. Қазір жағалау бекітіліп, кезекшілік ұйымдастырылған. Жағдай қатаң бақылауда.
Шымкентте күдікті тергеу кезінде қайтыс болған. Осы іске қатысты қазір полиция департаментінің 4 бірдей лауазымды қызметкері сотта жауап беріп жатыр. Тәртіп сақшылары құны 20 миллион теңге тұратын Lexus автокөлігін ұрлаған үшін 2 азаматты құрықтаған. Тергеу кезінде көз жұмған күдіктіге қатысты іс жабылды. Дегенмен оның екінші сыбайласы ұрлық жасаған үшін 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Ал басы дауға қалған лауазым иелері қылмысты мойындату үшін күдіктілерді ұрып соқты деген айып тағылып отыр. Қызылордада қылмыстық топ құрықталды. Олар көңіл көтеру орындарында қасақана жанжал туғызып, нысанның иелерін өздеріне бағынышты етуге мәжбүрлеген. 10 адамнан тұратын топтың кісі өлтіруге оқталу, денсаулыққа ауыр зиян келтіру секілді аса ауыр қылмыстарға барғаны анықталды. Олар сондай-ақ қоғамдық орындарда қару қолданып, зорлық-зомбылықты насихаттайтын бейнероликтерді әлеуметтік желілерде жариялап келген. Әлемнен бірер ақпарат, Францияда зейнетақы реформасына қарсы шерулер тыйылмай тұр. Наразылық акциясына қатысушылар соңына дейін күресуге бел буған. Шеруге зейнеткерлер, болашағына алаңдаған жастар мен түрлі сала қызметкерлері қатысып жатыр. Олар президент Эммануэль Макронның зейнетке шығу жасын 2 жылға ұзарту туралы жоспарына наразы. Қоғамның қарсылығына қарамастан даулы заң жобасы қазір парламентте талқыланып жатыр. Дегенмен ол жақында қабылданбайтын секілді. Депутаттар арасында құжатқа қатысты ортақ пікір жоқ. Елге оралайық. Мүгедектігі бар азаматтарға жан-жақты қолдау көрсету керек. Жұмыспен қамтуға және шығармашылықпен айналысуға жағдай жасау маңызды. Бұл мүмкіндігі шектеулі жандардың ортаға бейімделіп, өмірден өз орнын табуына оң әсерін тигізеді. Әлеуметтік кодекс жобасын қарау барысында Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осы мәселеге назар аударды. Бұған дейінгі әлеуметтік кәсіпкерлік туралы заң қабылданғанда мүгедектігі бар адамдарды жұмысқа орналастыру жағы қарастырылған. Алайда қазір бұл заң нормасы өз деңгейінде жұмыс істемей жатыр, деді палата спикері. Жұмыс істеймін дейтін мүгедектігі бар адамдар болса, оларды жұмысқа тұрғызуға біз көмектесуіміз керек. Соған байланысты енді Еңбек кодексіне ме басқа да біздің енді осындай заңдарға бір тиісті өзгерістерді талқылап енгізуіміз керек шығар. Өйткені бүгін енді жұмыс берушілердің көбі осындай адамдарды алуға онша құштар емес екенінді ашық айтуымыз керек. Әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды Telegram арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз. Алда ауа райы мәліметі.